Гүл өсіруге әйел адамның өзіндік ықыласы болу керек. Кез келген адам гүл өсіре алмайды. Ал сондай ықыласты жанның бірі Умарова Дильназа. Оның гүл өсіруге қызығушылығы бала күнінен басталған. 20 жылға жуық уақыт бөлме гүлдерін баптаумен айналысып келеді. Ол бүгінде жұпар иісі аңғаған, сүйіспеншіліктің символы саналатын, көз жауын алатын гүлдерді жұртшылыққа сыйлап, алғысқа бөленіп жүр. Тіпті өз ауласын жылыжайға айналдырып қойған. Жылыжайға кіре сала көзің жауын алатын гүлдерге тамсана қарап қалдық. Гүлдің түрі өте көп. Гүл өсіруші апаймен бірден әңгімелесіп кеттік. 2014-тен бастайма, бірінші бұл гүлді өзімде условия болмаған кейін арендаға тұрып башладым. Әйелдер қауымы, іскер әйелдер қауымы, Инара ханымның теплицасында арендаға тұрдым. Бесплатна аренда, бірақ бесплатна тұрып, содан бастадым. Содан бастап, соның 50 сотықында аренда тұрып, қазір әлхамдулилла өзімде 1 гектарға жақын теплица бар. Қазір ана жаққа шығады, сол жақта да бар теплицам. Гүл қандай десем, жақсы нәрсе. Шаршасаң сүгірге кеп, ексаң гүл деген адам мисыны демалдырады, рахаттанып, дешіне проблема жоқ, мынаны ексем, қалай әдемілігіне қарап, қуанып дегендей. Көп әдемі нәрсе ғой, білмеймін. 2014 жылдан бастадыңыз, иә? Қазірге дейін қанша гүлді өсірдіңіз? Ой, есебі жоқ, есепте алмаймын. Өйткені мен Жаңақорған, Қызылорда, Шиелі, Тәукент, бүткіл қалаларға, Түркістан, бәрге доставка қып жасап береміз. Основном бізде ең ходовой емес Қызылорда болып есептеледі. Қызылордада өздері прямо еш жақтан алып келмейді гүлді. Тек қана доставкамен алып отырады. Солар Қызылорда, Жаңақорған, Түркістан, Кентау, любитель гүлдеге. Соларға береміз гүлді. Жалпы осы гүлдердің күтімі туралы айта кетіңізші. Мысалы, күтімі болғанда мынандай гүл болып тұр. Мына бенджамин, фикус бенджамин гүлім капризный емес, өте жақсы. Бұған тек қана жарық болса болды. Мына отбасы бақыты, мына тұрған семейный счастье, артыңызда тұрған мына семейный счастье гүлі светлі местада да тұрмаса жапырақтарын төкіп жібереді. Төкіп жібереді. И мынау косточка мандарин. Бұл уже салып болды. Мысалы салып болды мандарин гүліміз. Ол кислысыны жақсы көреді. И бізде дұрыс гүлдер бар. Мысалы бальзамин деген гүлдер бар. Гүлдердің сорты көп. Олар күтімділікті көп қажет ететін гүлдер де бар. Мысалы, бальзамин бізде шілде кезінде қиналады. Қайсы гүлдерді айтсам екен? Көп қой, біреулер күтімді өте көп қажет етеді. Біреу мысалы мына дипсис пальма ешқашан күтімді қажет етпейді. Тек қана априскөне, мысалы мына теплицаның бәрімен 1 гектар теплицамен ешқашан қолда суарып үлгермеймін. Үлгермегенім себебі, өйткені әрқайсына шланга по каждому горшокпен жүре алмаған үшін мына төбеге капельный система қып қойғанбыз. Бізде 10 тонналық бір точка бачок бар и 5 тонналық бір бачок болса, 5 тонналыққа удобрение жібереміз. 10 тонналықта суды құйып қойып, ол суды тыңдыртып, тыңайған су, демалып тұрған су гүлдерге жақсы да, сөйтіп демалтырып барып суарамыз. Мысалы, бір 3 күн тұрғызып, суаратын кезде апрескивениемен суарамыз. Апрескивениемен ішкен су гүлдердің біріншіден тамырына шертпейді, екіншіден гүлдерде де нитка деген болады, мынандай бізге көзге көрінбейтін. Бұлар төбеден ішсе жақсы өседі. Чем астынан қарағанда төбеден ішкен әдемі болады. Үйдің сәнін келтіріп қана қоймай, адам жанына жылылық ұялататын қасиетке ие гүлдерді өсіру барысында ерекше күтімді қажет етеді. Қарапайым үй жағдайындағы гүл өсіру үшін оның әдіс тәсілдерін жақсы білген жөн. Оны қалай өсіру керек, қаншалықты жарық, температура керек. Осы сынды түрлі сұрақтарға жауап бере отырып, гүл өсірудің қыр-сырына тоқталдық. Дәл осы сұрақтарды біздің кейіпкеріміз жауап беріп отырып, тек қана үй гүлдерін өсіріп қана қоймай, неше түрлі ақша жәшіктерін және вазалардың неше түрін жасайды екен. Кейіпкеріміздің жұбайы бұл саланы 3-4 жыл бұрын үйреніп, отбасы кәсіптеріне айналдырып отыр. Әдемі гүлдердің бірі агава дейді. Агаваның бізде түрлері көпті. Мынау бір агаваға жатады. Мынау агава да, мынау да агава. Бұлар бізде өте редкі түрі мыналар. Мына екі түрі өте аз кездесетін сорттары. Бұлар мен в основном жаннан тұқымдан да шығарып жатырмын. Сосын мынау аракария деген шырса бағана сіз сұрап өттіңіз, шетелден қандай? Мынау шетелден келген негізі. Арокария деген шырша, мен өзім ұрығын алдырып, мынандай қып шығарғыздым қазір. Бізде бұдан қазір кемінде 10 мың штук бір жылдан кейін сатуға шығарам, алла бұйыртса.
Бізде Голландтан осының өзі кішкентайының өзі 1000 теңгеге келеді. Мысалы, оны біз 1000 теңгеден әкесек, 1500-ден предлагат етсек, 1200-ден предлагат етсек, халық алмайды бұл гүлді. Сол үшін мен өзім ұрықтан әкеп шығардым. Алла берсе, ендігі жыл атроскісіні шығарып өсетіп берем. Пейлі шығарсам болады уже 500 теңгеден. Бірақ кішкентай керек, күтіп тұрым, күтім керек. Сонда іш, мынада әдемі гүлдердің қатарына кіреді негізі. Мүшкәмбар деген бар. Меккеден келген жаннат гүлі дейді, мүшкәмбар. Ана тұрған мүшкәмбар деген гүл. Короче, бұл жерде көп гүлдердің барлық түрін тапа аласыздар негізі.